Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер? Өтініш, осы видеоға лайк басуды сұраймын. Және подписацияны бір ғана басып қойсаңыз, онда сіз менің еңбегімді бағалағаныңыз. Windows Phone-да көзбен басқаруға болады дейді. Мен өзімде шок болдым, бірақ мына жерінде шынында ол үшін бір устройство отслеживания взгляда деген бар. Кейбір ноутбуктерде, мощный ноутбуктерде әрине болады, тіпті мониторда болады деп отыр, который поддерживает отслеживание движения глаза деп тұр. Және мына Tobii Eye Tracker, Tobii Eye X, Tobii Divins PCI Plus сөйтіп береді енді. Және екінші құрылғылар бар, мынандай, мынау дейтін Tobii-дің модельдері. Так, шын айтсам, мойындайын. Бірінші рет біліп отырмын. Және характеристика 17.9-дан жоғары болу керек. 17.9-дан жоғары менікі бар, 19.09-дан 17.09. 17.16 бірдеме 17.09-дан төмен болса, онда сізге бармайды. Обновлениені қарау үшін проверка наличия обновления. Біліп жүремін де бар. А система қалай қарайтын, обновление қалай обновление жасайтын, соқтан. Мен ойлаймын, көбіңізде осындай ноутбук жоқ деп, монитор жоқ деп ойлаймын, бірақ мынандайдың бір құрылғысын сатып алсаңыз, ары қарай инструкцияны міндетті түрде, әрине модельмен, әр модельде өзінің инструкциясы болады, сайты болады. Мен сіздерге қазір айтпаймын деп, мына Tobii Eye Tracker-ын сатып алдыңыздар, ары қарай бүйтесіздер, мен даже түбін, мен мынаның даже түрін не білмеймін, шын айтсам, ренжімеңіздер. Бір мен өзім қазір видео шығарып отырмын деп көзбен басқаруға болады дегенге мен қатты таңғалып отырмын десем болады. Себебі заманның соншалықты тезге отырғаны мен тіпті солай шықты ма не деген күйде болып отыр. Міне Tobii Eye Tracker деген міне осындай құрылғы екен. Ондай мен үлкен құрылғы деп те ойлап отырмын. Жай ғана монитордың астына қоясыздар, болды, көзбен басқара аласыздар. Управление глазами, неше түрлі тіпті видеолар бар екен YouTube-та, сондықтан мен неше түрлі управление глазами, только глазами мен керемет. Сондықтан толығырақ мағлұматты интернеттен алып аларсыздар. Ал менің тек айтарым, осының бір құрылғын сатып аласыздар. Қосасыз, мен ойлаймын, еш қиындық жоқ. Қосасыздар, бір-екі там принима, загрузка, приложениесін қосасыздар, болды, еш қиындық жоқ деп ойлаймын. Windows Phone-да өзінің қалай жасайтыны бар жапты. Әр күні модельге жазасыздар ғой енді. Өте керемет функция екен. Так, оны қосу үшін қосу үшін жалпы оны білген десе, мышканы басасыздар, параметры дегенге кіресіздер, специальные возможности дегенге кіреміз. Управление глазами деген бар. Ең астында міне управление глазами, міне осы жерде тұрады. Получить дополнительные сведения дейді, осы жерде получить. Так, міне осы жерде, чтобы использовать управление глазами, подключите поддерживающее устройство. Мен ойлағаным, оу, бола ма не ондай деп, оказывается. Бөлек монитордың астына, ноутбуктың астына осындай док станция емес, бірдеме сатып, осы начало работы дейді, бірдей екен екеуі. Осын банағы нені басып, толығырақ дұрыстап оқып шығыңыздар көзбен. Так, көзбен басқару қалай ол? Қызық әрине, сондықтан YouTube-тан қарап шығыңыздар. Айбетпеңіздер мен толығырақ мағлұмат бермесеңіздер. Себебі менде ондай монитор жоқ, ондай ноутбук жоқ. А так, қызық. Шынын айтсам, ақшам болса алар едім, өкінші көрі ақшам жоқ. Сондықтан бізде обычный осындай ноутбук, тек қана біз осылай қолымыздан келетіні, осындай бар деп қолымыздан келеді. Болды. Және видеодыңда да міндеттерді қарап шығыңыздар, әрине қызық болса. Құрметті достар, осыны жарнама ретінде қабылдайсыздар ма, өздеріңіз білесіздер. Касперский өте мықты антивирус. Әлем бойынша үштіктің ішінде бар. Офистары ақш құрама штатында. Тіпті көптеген елдер осы Касперский антивирусты пайдаланады. Интернет төлемдерді қорғайды. Мысалы, сіз алаяқтық сайтқа кіресіз, ол жақта бірдеме сатып алайын деп жатырғанда,
Касперский айтады, төлеме, бұл сайт алаяқ дейді. Касперскийді әр апта сайын обновление болады. Мысалы, жаңа алаяқтық сайт пайда болады, Касперский оны қара тізімге салады. Парольдеріңізді қорғайды. Кейбір программалар, кейбір сайттар, егер сізде ноутбук болса, веб-камера арқылы сізді бақылайды. Ал Касперский айтады, міне мына сайт, мына программа сізді веб-камера арқылы бақылап отыр. Не істейсіз дейді. Касперский Total Security-де ерекше функция бар. Ол балаларды зиянды сайттардан қорғайды. Яғни плюс 18 сайттарға кіргізбейді. Жаман видеоларды көрсетпейді. Касперский Total Security-де жүктеу үшін видеоның астында сілтемеге басамыз. Міне екі устройство, яғни телефонға және компьютерге бірдей орнатуға болады. Яғни телефоныңызға да компьютеріңізге де вирус кірмейді. Толығырақ танысып шығуға болады қысқа нұсқа, бірақ мен сіздерге барлығын айттым, купить басасыздар. Оформить заказ дегенді басамыз. Өз почтаңызды жазасыздар. Арғарай, аты жөніңіз жазасыз. Оформить заказ дегенді басамыз. Почтадан немесе оплатить онлайн дегенді басамыз. Оплатить онлайн ыңғайлы. Басамыз. Карточкаңызды алдыңғы атыңызды жазасыз, фамилияңызды, номер картаңызды жазасыз. Срок действия карты жазасыздар, карточкының артыңғы номерін жазасыздар, 3 цифралы болады, телефон номеріңізді оплатить басасыздар.